Мен сізге сұрағым, Алла шектеулі ма, шектеулі емес пе? Алла шектеулі ма, шектеулі емес пе? Соны айтыңызшы маған. Неше рет жауап беруге болады тұрған сізге? Шектеулі емес қой. Иә? Әлбетте шектеулі емес. Шектеулі дегендер қателеседі, дұрыс па? Қателеседі ғой шектеулі дегендер. Оке, жауап беріңізші. Қателеседі ма, шектеулі дегендер? А? Бүкіл мына жерде кімдердің шектеулі деген қателеседі ма, қателеспейді ма? Басқаша дәлел келтірейін сізге. Фауғал арш деп хадистерді қабылдамадыңыз. Қабылдап жатырмын. Әлел арш дегенді қабылдап жатырмын. Қабылдап жатырмын. Бәрін қабылдап жатырмын. Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар. Мен бауырларыңыз Октам Абу Абдурахман. Сіздерден сұранатыным, кімнің телефонында, немесе компьютерінде, немесе интернет желілеріндегі баяғы Facebook, YouTube, немесе ВКонтакте сияқты жеке парақшаларында менің діни уағыздарым бар болса, соны өшіріп тастаңыздар. Маған мемлекет тарапынан діни уағыздар жүргізуге рұқсат берілген емес. Сол себепті мен жаза алдым, бұны білесіздер. Сіздерде осы менен жазаланып қалуларыңызды мен сіздерге бір қиыншылықтар жетуін мен қаламаймын. Сіздерден де маған мәні менің діни уағыздарымды таратып, осы сияқты істеріңіздер менен кейін маған тағы бір қиыншылықтар жетіп қалмаса екен деймін. Сол кімде осында менің діни уағыздарым бар болатын болса, өтініш оны өшіріп бастаңыздар.